Ассаламу алейкум ағай, менің атым өркен эфирде блогерлер бағдарламасы. Атақты суретші Пабло Пикассо мейрамханада отырса, бір фанаты келіп портретін салып беруді өтінеді. Ол қағаз бен қарындашталып 5-ақ минутты жұмысты аяқты бәлгі адамға ұсынады. Сүйтті Пикассо оған бұл суретін $1000 тұратынын айтады. Сол сәтті қымбат бағадан шошып кеткен әйел, сіз мынаған не бары 5-ақ минут жұмсадыңыз ғой дейді. Суретші сонда, мен бұған 50 жыл 5 минут жұмсадым деген екен. Ол кезде Пикассо 50 жаста еді. Бұл мысалды келтірген себебіміз адамдар бізде бірден нәтижені көреді. Табысты адамды біткен істі. Бірақ сол адам табысты болуын алдындағы машақатты жолды, іс біткенге дейінгі мехнатты білгісі келмейді немесе мүлдем ескермейді. Бұл енді пәлсапа болатын. Енді мәселелерге өшейік. Сырдария өзенінің суы Қызылорда тұсында қазір сирақтан ғана келеді. Бала кезімізде толып ағып жататын өзенінің жазда тартылып қалуы үйреншікті жағдайға айналды. Оның басты себебі трансшекаралық өзенге қатысты Орта Азиялық мемлекеттер арасында Европа елдеріндегідей өркениетті ұстаным жоқ. Суды қалай болса солай пайдаланады. Қызылорда облысы жыл сайын 80 мың гектар жерге күріш егіп, оған кемінде 7 миллиард текше су пайдаланады. Есептеп көрейік, кіші аралдағы су мөлшері қазір 28 миллиард текше ғана. Демек, соңғы 10 жылда осында екі аралдың суын, яғни енді қайтпайтын 70 миллиард текше суды күріш суаруға жібердік. Жыл сайын қоспасы 180-200 мың тонна ақ күріш өндіріп, оны тоннасын 250 мың теңгеден нарыққа сатқанда 45 миллиард теңге болады екен. Ал осы күрішті суаруға жұмсалатын 7 миллиард текше судың бағасы қандай? Кім айталады? Су тауар. Бірақ оның жұмсалуының есебі жоқ дейді Мұрат Мырза. Су тапшылығы мәселесін ары қарай жалғастыра түсейік. Бүгінде әлем халқының 40% тұщы су тапшылығынан зардап шегіп отыр. 2030 жылға қарай бұл көрсеткіш 67%-ға дейін өседі деген болжам бар. Яғни сол уақытта жер бетіндегі 5 миллиард адам таза су ішу мүмкіндігінен айырылады екен. Қазақстанда су тапшы мемлекеттер қатарына кіреді. Ол аз судың өзі біздің өңірлерге біркелкі таралмаған. Үлкен өзендеріміз Ресей, Қытай мен Өзбекстаннан ағып келетінін және ол елдерде өндіріс пен шаруашылық дамып жатқанын ескерсек, болашақта жағдай қиындамаса жақсармайтын сияқты. Балқаш мысалға лайық. Көлемі жағынан әлемде 14-ші орында тұрған көлдің қазіргі халы нашар дейді экологтар. Егер дер кезінде әрекет етпесек, ол аралдың тағдырын қайталауы мүмкін деген қорқынышты болжам бар. Су мәселесіне осылай бір назар аударып қойсақ, енді елімізде баса қандай жаңалықтар болып жатыр еді? Елбасы қорына берілетін бір реттік төлемнің 3-ші толқыны басталған. Бұған шағын қалалар мен ауылдардағы 110 мыңға жуық отбасы ілігеді. Биыл 928 ауылға интернет тартылады, 131755 адам ұлттық бірыңғай тест тапсырады. Енді мына бір ұсынысты тыңдап көріңіз. Тілді дамытуға қаржы керек дейміз. Жаңа технологияны енгізуге керек те шығар, бірақ ең арзан, ең төте тетік төрт түлікке қайтадан тез оралуы. Қалай малдан алыстадық, урбанизация жетегінде кеттік. Солай туған тілден де ажырадық. Әлемдік құбылыстың бәрі азық түлікке тіреледі. Ендеше қазақтың дәстүрлі мал бағып, егін салып тіршілік етуі өзекті жанның өзегін жалғайды. Тек осы салаға жаңа ізденістер керек. Израиль мен Жапония қазақтың киіз үйін осы заманға лайықтады. АқШ пен Еуропа да киіз үй пішіндес демалыс үйлері пайда болды. Қазақстанның кең байтақ даласына коммуникация тарту орасан шығын. Оның орнына этноауыл орнату керек. Көшпелі өмірді өркениет игіліктерімен ұштастырып, жайылымдық жерді анықтап, мал өсіремін деген азаматтарға 10 жылға дейін салық жеңілдігін беріп, өнімді өңдеу, сақтау, жеткізу және өткізу механизмдері жасалса, дүретіп көтеріп кетуге болады дейді сенатор. Ауылды көркейту тақырыбына тағы бір пікірді қабыл алыңыз. Ойлап қарасам, әрбір ауыл біздің ауыл сияқты ұйымдаса білсе, көп шаруа оңалар еді. Қаласақ, ауылымызға асфальт төсеп аламыз. Өп деп жіберсек, жаңа трансформатор ауыстыра саламыз. Ауыл жастары бір ай ақша жинап, мини-стадионды газонымен, жарығымен жасай саламыз. Енді мынадай бір ой келіп жүр. Солтүстік Қазақстан облысында бір ауыл бар екен. Сол ауылдың мықты жігіттері 50 қойдан аманатқа отбасыларға беріп, ол шаңырақ бірін екі етіп көбейтіп алған соң, әлгі 50 қойды келесі отбасыға өткізеді екен. Осылай эстафета жасай отырып, ауыл жұрты жылдан жылға малды болып келе жатқанын білдік. Бізде де солай етсек деп шешіп, биыл 20 тай алып, көппен араласатын, көптің тірлігіне ет бауырымен кірісіп тұратын жігіттерге берсек деймін. Бүгінге осы, аман сау болыңыздар. Біз сіздерді онлайн бақылауды жалғастыра береміз.